Altın Orda Bazarı маңындағы көпірдің құрылысы қыркүйек айында толық аяқталады. Бұл туралы Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі арнамызға берген арнайы сұхбатында мәлімдеді. Қазір құрылыстың 85% біткен, енді тек асфальт жабындыларын төсеу ғана қалыпты. Айта кетейік, күніне 60 мың көлік жүретін көпір құрылысының созылуы жиі сынға қалған еді. Мәселенің мән-жайын Әлбек Шынтемір айтады. 9 жолдың торабында салынып жатқан Алтын Орда көпір құрылысы 2017 жылдан бері салынып келеді. Сабыр сыналған жүргізушілер құрылысы созылған көпірден өту үшін сағаттап кептелісте тұрамыз деп шағым айтады. Осы көпір 7 жыл салды деді ғой. Уақыт 7 жылға созылды деп. Мысалы, әзір біз білінбейді де, кеште көрсеңіздер. Үсті де, асты да пүрек оқшаш. Строительствоның жүріп жатқанына уже қаншама жыл болды. Міне, былтыр жапқан жолды. Кептелетін себебі жол жасап жатыр. Содан ғой. Былай да жол жасап отыр ғой, содан кейін шығар. Қалаға кіріп шығатын жол құрылысының кешеуілдеуіне ел президентінің өзі назар аударып, тиісті тараптарға тапсырма берген болатын. Жұрт жұмыссыз жүр болды деп сынға алған Алтын Орда маңында көпірдің құрылысы қыркүйек айында толық қолданысқа беріледі дейді жоба жетекшілері. Ал күніне 50-60 мың түрлі техника мен жеңіл көлік жүріп өтетін бұл көпірді жақында жаңа мердігер компания алған екен. Сондықтан құрылысты уақытылы аяқтайтындарына сенімді. 85% жұмыс бітірілген. Қазіргі уақытта қалған жұмыстары ол асфальт бетон салу, автобусны паваса болады, транзитны паваса болады, и местный жолға дейін болады паваса. Сондықтан сол жұмыстар біткен кейін осы екі айдың ішінде асфальт салып бітеміз осы жобаны. Алайда мұндағы жұрт уәдеге сенуден қалған. Өйткені даулы құрылысқа бұған дейін жауапты болған компания сөзінде тұрмады дейді. Уәдесіне мен сенбеймін лично. Мен сонда өз сразу бірден айтайын. Өйткені уже болды. Анасын жөндейміз деп өткізген шалапыла сол күйі қалды. Қайтадан ремонттап жатыр. Енді оны не деуге болады? Ал Алтын Орда көпірін қоса алғанда республикалық маңызы бар жолдарды тексеруге келген Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі бұған дейінгі олқылықтардың орнын толтырамыз деп отыр. Айтуынша, бұған дейінгі құрылысқа жауапты мердігердің қателігі жолайрық жұмысына кесірін тигізген. Елімізде жалпы құрылысы ұзаққа созылып проблемалық деп танылған бірқатар күре жолда құрылыс жұмыстары қайта жанданды. Алтын Орданы жалпы бастап салған мердігер ұйым өз жұмысына жаңа салар қарағандықтан олармен контракты бұзып жаңа мердігер ұйым келіп жатыр. Олар 5 айдың ішінде осы Алтын Орданың көпірін салып берді. Жаңа мердігер компания құрылыс жұмыстарын мерзімінде аяқтау үшін 200-ден аса адам жалдапты. Ал уақытша қиындықтарға түсіністік танытуларын сұрайды. Әлібек Шынтемір, Сағынтай Мұңайтпасов, Алматы арнасы.